Мемлекеттік қызмет мерейлі міндет. Осы орайда ел президенті біз елімізге адал және сапалы қызмет етуіміз керек деп атап өтті. Және аталмыш салаға жастарды тартудың да орны ерекше екеніне тоқталды. Өйткені жастар намысшыл, мемлекетшіл және озық ойлы топтың өкілдері. Армысыздар, редактаған эфирде айтарым бар ток-шоуы. Сіздермен бірге мен әдеттегідей Айнұр Төлеуғалиқызы. Бүгінгі біздің тақырыбымыз мемлекеттік аппараттың тиімділігін арттыруға арналады. Біз тікелей эфирдеміз, ал байланыс телефондары экранның жоғарғы бөлігінде көрсетілген. Аталмыш тақырыпқа қатысты сауалдарыңыз бен пікірлеріңіз болатын болса, хабарласыңыздар, жолдаңыздар. Қымбатты телекөрермендер, студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Ғалым Тұрсынбаев, Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері агенттігі, Батыс Қазақстан облысы бойынша департаментінің басшысы. Жанболат Даухарин, Қазақстан Республикасы президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясының Батыс Қазақстан облысы бойынша филиалының директоры. Асланбек Ибасов, Бөрлі ауданы әкімі аппаратының бас инспекторы. Әлия Еркеғалиева, Батыс Қазақстан облысы қаржы басқармасы әкімшілік бөлімінің басшысы. Жанат Танабаева, Мәңгі қазақ елі қоғамдық бірлестігінің төрайымы. Сәлеметсіздер. Қымбатты студия қонақтары, қош келдіңіздер. Сәлеметсіздер. Енді біздің хабарымызға берілген уақыт жарты сағаттың көлемінде ғана ойымызды нақты әрі ұтымды білдіруге тырысайық. Алғашқы сауал, елбасы жалпы өз мақаласында Қазақстанның барлық посткеңестік елдерінің ішінде алғаш болып, мемлекеттік қызметшілердің жаңа кадрлық корпусын конкурс және меритократия қағидаттары арқылы қалыптастыруға кіріскенін айтты. Сіздердің ойларыңызша, осы кезеңнің ерекшелігі неде, жалпы меритократияның мәні неде, ғалым мырза? Жалпы мына меритократия сөзіне келетін болсақ, ол ежелгі грек тілінен аударғанда лайықтылар билігі деп аударуға болады. Яғни билікке, мемлекеттік қызметке, жоғары лауазымдарға лайықты білімі, біліктілігі жоғары азаматтар келу қажет. Осы бастаманы іске асыру барысында, жалпы мына мемлекеттік қызмет саласына келетін болсақ, мына елбасымыз өте дұрыс айтып кеткен, біз мына ТМД елдерінің ішінде алғашқы болып осындай орталық атқарушы орган, яғни мемлекеттік қызмет істері агенттігі, мемлекеттік басқару академиясын құрдық. Сол мемлекеттік қызмет туралы заңды қабылдап, осы ТМД елдерінің ішінде бірінші болып конкурстық қағидатты енгіздік. Соның нәтижесінде қазіргі таңда мемлекеттік қызметке негізінен білікті, білімді мамандар келіп жатыр. Әрине, кемшіліктерді аз емес, кемшіліктер бар. Сол кемшіліктер түзеу мақсатында бірнеше рет осы мемлекет қызмет саласында реформалар жүргізілді. Жалпы мемлекет қызмет саласындағы реформаға келетін болсақ, ол былайын айтқанда перманентті процесс, яғни ол тоқтап қалуы мүмкін емес, ол әрқашан жылжып отыру керек, іске асырылу керек, сонда ғана біз жақсы мемлекеттік қызмет саласына келеміз. Бүгінгі күні мемлекеттік қызмет саласы мына ТМД елдерінің ішінде ең алдыңғы қатарлы жүйе деп атасақ біз қателеспейтін боламыз. Өзге де студия қонақтары, алып қосарларыңыз бар ма? Жалпы меритократияның мәні неде? Меритократия жөнінде айтатын болсақ, ол ең өте маңызды. Себебі деген әрбір біздің мемлекеттік қызметшілерге мүмкіншілік береді. Ол адамның деген өзінің бойындағы қасиетіне байланысты. Оның дағдысы деген жоғары деңгейде болса, ол деген әрі қарай мансапта, әрі қарай баспалдықта қозғалған мүмкіншілік бар. Бұл деген бәріне берілген бір жағдай деп айтуға болады. Мойындап. Қымбатты студия қонақтары, алғысым шексіз. Біз тікелей эфирдеміз. Қымбатты телекөрермендер, сауалдарыңыз болатын болса, экранның жоғарғы бөлігінде көрсетілген байланыс телефондарына хабарласыңыздар. Біздің тақырыбымыз мемлекеттік қызметтің сапалысын арттыру. Өзге де студия қонақтары, өтіп кеткен сауалға алып қосарларыңыз бар ма? Жалпы мемлекеттік қызметтің сапасын арттыруда? Жақсы. Мемлекеттік қызметтің жағдайы туралы не айтуға болады? Бүгінгі таңда мемлекеттік қызметке келу жалпы жастарға не үшін тиімді? Яғни елбасы жолдауда айтып өткендей, президент жолдауда айтып өткендей, бұл мемлекеттік қызметке жастарды тартуға ерекше көңіл бөлінді ғой. Енді әрине мемлекеттік қызмет саласына жастарды тарту ол маңызды, өйткені біздің болашағымыз жастар, ол былайынан айтқанда күнделікті айтылып жүрген сөз, ал мына мемлекеттік қызмет саласында бұл өте маңызды мәселе. Сондықтан көп жұмыс жасалынып жатыр. Мына мемлекеттік қызметке не үшін жастар қызығуы мүмкін? Яғни тұрақтылық, әрқашан жұмыс орның бар, тұрақты түрде жалақы аласың, мына мансаптық өсу мүмкін
мүмкіндігін бар қазір меритократия мәселесін біз айтып жатырмыз ғой, сол қолға алынып жатыр. Енді біз осы өзіміздің облысымыздың көлемінде айтатын болсақ та, мысалыға жоғары лауазымға тағайындалған азаматтардың 61.5% мысалға, ол сол мемлекеттік органда жұмыс істеп отырған қызметкерлер. Яғни қазіргі таңда мемлекеттік қызметшілер баспалдақтап өсу мүмкіндігін алып отыр. Сондықтан да мемлекеттік қызметке мына жастарды біз осы мәселелермен қызықтыруымызға болады. Және мына мемлекеттік қызметін қазіргі таңда біз айтып жатырмыз, әлеуметтік жағдайын да көтеру керек. Сол әлеуметтік жағдайын көтеретін болса, мен ойымша жастар тарапынан қызығушылық одан да арта түседі. Түсінікті. Яғни мемлекеттік қызметке келетін жастарды біз осындай жаңағы өзін өзі көрсету, жаңағы мүмкіндіктерге шектеу жоқ дейсіз ғой. Өзін өзі әрқашан көрсеткісі, өзінің қызметіне мысалы сенімді адам әрқашанда мемлекеттік қызметке келу керек өз қабілетіне. Ал енді қалай келеді жастар? Енді жастар қандай мысалы кезеңдерден өтіп адам мемлекеттік қызметке? Енді жалпы Қазақстан Республикасындағы мемлекеттік қызмет жүйесіне келетін болсақ, бізде карьералық модель, мансаптық модель, мансаптық модель жалпы қалыптасқан екі модель бар. Біреуі конкурстық, біреуі мансаптық модель. Мансаптық модельде ең төменгі лауазымға сырттан келеді, ары қарай өсу, ары қарай жоғарылау ол баспалдақтап сол мемлекеттік орган, негізінен сол мемлекеттік органда немесе мемлекеттік қызмет жүйесінде іске асырылады. Ал сырттан келу үшін ол конкурсқа қатысу керек. Біліктілік талаптарына сәйкес келген жағдайда құжаттарын тапсырады. Алдымен тест тапсырады. Тесттен өткен жағдайда құжаттарын тапсырып, біліктілік талаптарына сәйкес келетін болса, мына әңгімелесу сатысынан өтеді, ары қарай конкурстық комиссия шешім шығарады. Өзін жақсы көрсете алған мемлекеттік қызметші ол лауазымға тағайындалуына толық мүмкіндігі бар. Қазіргі таңда біз конкурстың ашықтығын қамтамасыз ету үшін мысалға байқаушылар қоғам тарапынан байқаушылар институтында енгізіп жатырмыз. Яғни осы мәселелердің барлығын біз дұрыс іске асырылатын болса, онда біз сырттан келуіне, жастардың төменгі лауазымдарға келуіне толық мүмкіндік жасаймыз. Ал конкурстың ашықтығына кім жауап береді мысалы? Конкурстың ашықтығы өзімнің негізгі функционалдық міндетіме жатқасын. Мен ашайын. Мемлекеттік әкімшілік лауазымның өзінің бір ережесі бар. Конкурсын өткізу ережесі осы 3 жыл ішінде көптеген өзгерістер енгізіліп, қазіргі бұл ашықтылығы айқын көрсетілген. Біріншіден бос лауазымдар бар, мемлекеттік органдар өзінің хабарламаларын және де конкурстық бізбен сөзіңізді бөлейін. Бізбен бірге бізге байланысқа шыққан телекөрерменіміз бар екен. Алдымен телекөрерменнің сауалына кезек берейік, кейін біз одан ары қарай студияда жалғастыратын боламыз. Алло, армысыз, сіз тікелей эфирде. Қайдан хабарласып тұрсыз? Алло? Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Қайдан хабарласып тұрсыз? Өзіңізді таныстырып өтсеңіз. Мен Майдар Олат, Бөкерде Сайдан хабарласып тұрған едім. Мен де сұрақ қойдым ғой. Негізі астана шығыңызды. Сізді енді 1 қарашада бастап, Руслан Асқаровқа 6 сағат келесі, 6 сағатқа алдап келесі едім. Сол уақытта сіздер мемлекеттік қызмет көрсетемін. Көмек көрсететін уақытта сонда нұрсанақта тұрмаймын сол уақытта. Банкқа тұрмай ма, қандай уақытта не болады деген сұрақтар келді. Сұрағыңызды қайталап жібермесеңіз біздің студия қонақтарына түсініксіз. Түсініксіз. Қарашадан бастап қандай мәселені алып тастады деп сіз айтып өттіңіз? Тұрғылықты мекен жайы бойынша анықтама деді. Тұрғылықты. Мемлекеттік қызмет. Сол жөнінде болу керек сұрақ. Енді ол сұраққа мен жауап берейін. Осы жақында ол ақпарат барлық бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланды. Бірінші қарашадан бастап мына тұрғылықты мекен жайы бойынша мына адресная справка дейміз, сол күшін жойып жатыр. Яғни қазіргі таңда мына мемлекеттік органдардың мына өздерінің желілері, яғни бір-біріне интеграция жасалынады. Әрбір мемлекеттік орган сол ақпарат қажет болған жағдайда сол ішкі жүйелер арқылы тартып алады. Ал басқа мысалы банк қызметкерлеріне, басқа да мына мемлекеттік емес мекемелерге бұл анықтама, осындай ақпарат қажет болған жағдайда ол мына
сол азаматтың келісімімен сол ақпаратты алуына мүмкіндік жасайды. Яғни бірінші қарашадан бастап ешқандай осы тұрғылықты мекен жайы бойынша анықтама қажет етілмейді. Егер бір жерден талап етіп жатса, біздің департаментке хабарлассаңыздар болады, біз оларға түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз. Егер ол сұрауын қоймаса, онда біз тиісті шаралар қабылдаймыз. Түсінікті, біздің сауалымызға телекөрермен нақты ақпарат алды деген ойдамыз. Біз тікелей эфирдеміз, қымбатты телекөрермендер, хабарласыңыздар. Мемлекеттік қызмет істеріне қатысты сауалдарыңыз болатын болса, жолдаңыздар. Сондай-ақ әлеуметтік желі WhatsApp-та жұмыс жасап тұрғанын ескерте кетеміз. Енді жаңа осының алдында мемлекеттік іріктеудің ашықтығы қалай? Конкурстық ашықтығы туралы былай деп айтуға болады. Соңғы кезіндегі мына бекітілген ережеге сәйкес конкурстық ашықтығы айқын көрсетілген. Бұл біріншіден мемлекеттік органдар өздерінің хабарламаларын, немесе конкурстық хаттамаларын, конкурстық қорытынды шешімдерін өздерінің ресми интернет ресурстарына салып, оны жаңа кандидат немесе қарапайым адам сол күні көріп таныса алады. Екіншіден барлық комиссия отырыстарының өзінің ашықтығы мен объективтілігін көрсету мақсатында адай байқаушылар шақырылады деген. Бұл жерде байқаушы кім болу мүмкін, байқаушыны қайдан шақырады деген сұрақ туындауы мүмкін. Әрине байқаушы көшеде қарапайым адам емес. Байқаушы ретінде мәслихат депутаттарын, қоғамдық бірлестіктің өкілдері, және бұқаралық ақпараттар құралдарынан, немесе жоғары оқу орындарының өкілдерін шақырып жатамыз. Байқаушылар өз кезегінде кандидаттарға сұрақ қоймайды. Олар бағанағыдай өздері конкурстық комиссия мүшелерінің мына кандидаттарға тең бекітілген сұрақтарын қоюын қадағалап отырады. Және де конкурстық комиссия мүшелерінің кандидаттарға көмектеспеуін, артық сұрақ қоймауын соны қадағалап отырады. Қандай өзгерістер бар жалпы осы кезге дейін? Осы кезге дейін қандай болды салыстырмалы түрде мысалы? Дұрыс сұрағыңыз дұрыс. Осы кезеңге дейін өзім Батыс Қазақстан облысының қаржы басқармасында персоналды басқару қызметінде осы 5 жылдай жұмыс жасаймын. 2016-2017 жылдан бастап өзіміз осы басқармада осы әңгімелесуге арналған бөлме дайындадық. Оны бейне камерамен жабдықтадық. Бұрын деп айтқанда 2005-2009 жылдары бұндай... Бұған дейін десек, е? Бұған дейін десек, бұндай қондырғалар керек деген сұраныс бола жоқ. Содан қазіргі айта кететін жағдай, кандидаттар конкурсқа келгенде, әңгімелесуге келгенде өздерімен бірге жазбаларын алып кіруге мүмкіндігі бар, құқығы толық бар. Қандай жазбалар? Мысалы, өзінің әңгімелесу сатында сұрақтарға жауап бергенде, ол өзі де бағанағыдай сұрақтарын берген жауаптарын жазып алады. Мысалы, жұмыс дегесін бағанағы жағдайлар әртүрлі болып жатады. Мысалы, ол кандидат конкурстық шешіммен, қорытындымен келіспей жатса, бағанағыдай өкілетті органға өзінің наразылығын білдіріп, сол жерде бағанағыдай біздің, мысалы, конкурстық жаңағыдай бейнекамера таспаның ақпараттары копиясы беріледі деп, көшірмесі беріліп, және байқаушылардың сол жерде жазбаша пікірлері тыңдалады. Сол жерде мен ойымша байқаушылардың рөлі мол. Сондықтан... Байқаушыларда кімдер бар құрамында мысалы? Мысалы, мен мемлекеттік қызметтің мөлдірлігін анықтау мақсатында мысалы қарапайым телеарнада жұмыс жасамда, мен мысалы ол жердің кіріп жаңағы нақты анық па, дұрыс болып жатыр ма, мен мысалы ол комиссияның мүшесі бола алам ба? Бақаушы бола алам ба? Бағанағыдай жоғарыда айтып кеткендей бола аласыз. Бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері толықтай бола алады. Түсінікті. Сонымен қатар біздің WhatsApp әлеуметтік желісіне де сауалдар келген екен. Түсінікті. Бізбен байланысқа шыққан телекөрерменіміз бар екен. Бірінші телекөрерменнің сауалына кезек берейік, кейін одан ары қарай біз жалғастыратын боламыз. Алло, саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз? Саламатсыз ба? Қайдан хабарласып тұрсыз? Алдымен өзіңізді таныстырып өтіңіз, кейін сауалыңызға кезек берейік. Саламатсыз ба? Есім Арман болады менің. Мен мемлекеттік қызмет саласы бойынша сұрақ қойғым келген. Мемлекеттік қызметке орналасу арналған тест кезінде мен 3-4 рет тапсырдым, өте алмай жүрмін. Осы бойынша бағанағы агенттіктің осы тестілеуді бағанағы көрерсетін агенттіктің тарапынан тестілеуге дайындау курстары сияқты көмектер көрсетіле ма? Түсінікті. Рахмет, Арман мырза, хабарласқаныңызға. Сауал түсінікті болды деген ойдамыз. Бірнеше мәрте өте алмай жүрмін депті. Енді мынау тестілеуге дайындау курстар бойынша
қателеспесем, сіздерде ондай курстар жоқ шығар, да? Ұйымдастырылған жоқ. Енді кейбір өңірлерде, айтып кету керек, кейбір өңірлерде осындай курстарды ұйымдастырып жатқан, мысалға бір жеке кәсіпкерлер бар екен, мен оның бірнеше өңірде жұмыс істеген екен, оны білем. Ондай жұмыс жасалынып жатыр. Бірақ оның қаншалықты пайдасы бар дегенге мен өзімде бір күмәнім бар. Өйткені қазіргі таңда тестілеуге дайындалу үшін барлық мүмкіндік бар. Біріншіден, біздің тестілеу орталығында тестіге дайындалу үшін келіп пробный тест дейді, содан өтуге болады. Яғни, сол жерге келсеңіз, тиісті банктің реквизиттерін береді, сол жаққа қаражат төлейсіз, ресми түрде, содан кейін келіп, сол тестілеу орталығынан пробный тест, яғни, одан тесттен өткен, өттіңіз бе, өтпедіңіз бе, қандай баға алдыңыз, оны конкурсқа онымен қатыса алмайсыз. Біріншіден, екіншіден ол еш нәрсеге зияны жоқ, тек қана өзіңізді сынап, тестілеу бағдарламасымен танысып шығуға мүмкіндігіңіз бар. Оны бірнеше рет өтсеңіз де болады, ол біріншіден. Екіншіден, қазіргі таңда интернет жүйесінде түрлі бағдарламалар бар. Мысалға, тестирование на государственную службу деп интернетте жазсаңыз, бірнеше бағдарлама шығады. Солармен де дайындалсаңыз болады. Әрине, заңды оқу керек, сол заңды оқығаннан кейін осындай бағдарламалармен өзіңізді тексеріп, өтіп отырсаңыз болады. Тест жинақтарын қайдан алу керек, мысалы? Тест жинақтарын, жалпымда тест сұрақтары ол құпия. Мемлекет құпия ретінде. Дайындық ретінде, мысалы? Ал дайындалу үшін, жәнелдегі айтқан бағдарламаларға кірсе, сол тест сұрақтарына ұқсас сұрақтар қойылған сол жерде. Сол жерде дайындалуға болады. Ал заңдарды, және қандай заңдардан тапсыратын, ол біздің агенттіктің сайтында бар. Сондай ғазатсав әлеметтік желісіне де біздің телекөрерменіміз сауалын жолдаған екен. Сәлеметсіз бе? Менің мамандығым заңгер, сіздің мекемеден тәжірибеден өткім келеді. Бұл мүмкін бе дейді? Сіздің дегенде енді қай мекемеге екенін айтылмаған, десе де енді мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Батыс Қазақстан облысы бойынша филиалына болар деген үміттем. Жалпы біздің мекемеден өтуге болады әрине. Бізде қазіргі таңда осы жастар бағдарламасымен, жастар практикасы деген бар, жастар практикасымен бірнеше азамат өтіп жатыр. Осы стажировкадан мемлекеттік қызмет саласындағы жұмыспен танысып жатыр, үйреніп жатыр. Әрине, сол бағдарлама бойынша, мен қателеспесем, жұмыспен қамту орталығына барып, егер сол бағдарламаға сәйкес болатын болса, онда әрине, бізге келуге болады. Мен ойымша, басқа да мекемелерге барып өтуіне толық мүмкіндігі бар. Енді жоғарда айтып өткенде, кадр іріктеуде әңгімелесуге бақылаушылар қатысады деп атап өттік. Жалпы бақылаушылар институты қаншалықты тиімді бізге? Мен енді өзім қоғамдық бірлестіктің өкілі болғандықтан осы 4 жылдың аясында осы өзің облысымыздағы түрлі мемлекеттік органдарда өтіліп жатқан конкурстарға бос мемлекеттік орындарға бақылаушы ретінде қатысып келетірмін. Енді өзім негізі 15 жыл мемлекеттік қызмет саласында еңбек еттім, қатардағы маманнан бөлім бастығына дейін. Сондықтан осы мемлекеттік қызметтің қыр-сырын меңгердім деп айталам, тәжірибем бар, жинақтаған біраз. Сондықтан енді бақылаушы ретінде қатысқанда менің көбіне байқайтыным, жастар өте көп келеді, жастар өте көп келеді, бірақ олардың арасында жастардың мемлекеттік қызметтің мағынасын түсінбей келетіндер бар. Әйтеуір тек жұмыс істесем болды деп келетіндер бар. Немесе құлшынып осы мына жаңа айтып жатырмыз ғой, меритократия деп. Ол енді лайықты адамдардың билігі деген сияқты. Сол жерде, мысалы, елбасы да сондай тапсырма беріп жатыр үкіметтің алдында. Мемлекеттік қызметте тек қана лайықты адамдар сол өзін көрсете алатын, біздің мемлекеттің көрсете алатын, кез келген аренада көрсете алатын адамдар еңбек ету керек деп. Сондықтан сондай талабы мол жастарда келеді. Сұрақтардың бәріне жауап бере алатын, мысалы өзінің келген жұмысында өзінің жаңашыл идеясын, бір жаңашыл инновациялық идеясын алып, соны жүзеге асырсам деп келетін жастар болады. Енді бақылаушы ретінде қатысқанда бұл конкурстық комиссия біздер ашықтығын, мөлдірлігін қарау үшін қатысамыз ғой. Енді сұрақтардың бәріне бірге қойылуын, заң аясында өтілуін бәрін қадағалаймыз. Сондықтан ол жерде біздер енді сұрақ қоя алмаймыз, бірақ өзіміздің сол конкурстың өту бағыты бойынша өзіміздің ой пікірімізді айтып кетуге толық құқығымыз бар.
Асламбек Мырза, қалай ойлайсыз? Жаңа өзім осы бана айтып отқандай жастар практикасы мен бағдарламасы мен бір мемлекеттік орынға жұмысқа келіп, кейін осы мемлекеттік орындағы жұмысы ұнап, кейін осы жұмысқа кіруге шешім қабылдап, жаңағыдай заңнамаға, сегіз заңнамаға сәйкес тест тапсырып, одан өтіп, жаңағы жұмыс орнына барған кезде конкурстық комиссияның жаңағы заңға сәйкестігін жаңағы өз көзіммен көрдім. Жаңағы тәуелсіз бақылаушы деп отыр. Сосын жаңағыдай бейне бақылау жүйесімен жаңағы видео түсірілім болады. Кейін сұрақтардың бәрі заңнамаға сәйкес, артық сұрақтығы жоқ. Жаңағыдай бүкіл бос лауазымға кандидаттардың, қасымдағы кандидаттардың бәрімізде тең дәрежеле қатыстық. Жалпы бүгінгі таңда мемлекеттік қызметке жастар тарапынан келдіңіз, көңіліңіз тола ма? Мысалы, қандай әлеуметтік мәселелер бар бүгінгі таңда мемлекеттік қызметшілердің жаңағы әлеуметтік жағдайын көтеретіндей бір мәселелер бар ма? Немесе қандай да бір проблемалар бар ма жалпы мемлекеттік қызметте? Қазіргі уақытта енді жастар мемлекеттік қызметке келген уақытта өзінің потенциалы дейді ғой, өсу жаңағыдай карьераны рост деген потенциалы бар. Жаңа кейін бір мәселенің бірі ол жаңағыдай мемлекеттік қызметі, жас мемлекеттік қызметшілерді мотивациялау үшін жаңағыдай жалақының жаңағы күшейту, жаңа көбейту қажеттілігі мәселесі тұр. Жалақымыз 120 мың. Жеткілікті, иә? Бұдан өзге қандай да проблемалар бар ма жалпы? Жалпы мына мемлекеттік қызмет саласында әрине проблемалар аз емес. Сөзіңізді бұзайын, проблемалар аз емес, өйткені жақында сіздің өзіңіздің баяндамаңызды білдік. Сыбайлас жемқорлыққа жол бергендердің көбі емес, енді ішінде мемлекеттік қызметшілер де бар. Әрине, бұл әлеуметтік мәселеден туындайтын мәселе. Жалпы сыбайлас жемқорлық тұрғысында қылмыс жасайтын азаматтар ол мемлекеттік қызметшілер, өйткені сыбайлас жемқорлық ол пара алу ғой, ол жеке кәсіпкер пара алмайды, жеке кәсіпкер беруі мүмкін. Ол проблема бар. Бұл проблема мен ойымша екі жағы бар. Бірінші жағы әрине, бұл кейбір мемлекеттік қызметшілердің арын таза еместігі. Яғни ол мемлекеттік қызметшілерді сен үйрет, оқытпа, жалақысын қанша көтерсең де ол ары таза болмаса, ол пара алады. Сондықтан біз бірінші кезекте мемлекеттік қызметте парасаттылық мәселесін көтеруіміз керек. Яғни мемлекеттік қызметке парасатты, осы отанына патриоттық сезімі бар. Яғни сондай азаматтар келуін қамтамасыз етуіміз керек. Екіншіден, әрине, дұрыс айтып жатыр, мемлекеттік қызметшілердің әлеуметтік жағдайын біз жақсартуымыз керек. Өйткені неғұрлым әлеметтік жағдайы жақсы болатын болса, жалақысы жоғар болатын болса, үй жайы бар болатын болса, зейнеткерлікке шыққан кезде жақсы қамтамасыз ететін болса, ол адамдар бармайды. Жағдайды жақсарту керек мемлекеттік қызметшілер, мемлекеттің экономикасының артуы жөнінде қызмет ету үшін мемлекеттік қызметшілердің алдымен жағдайын жасау керек дейсіз ғой. Біздің хабарымызға берілген уақыт аяқтала келді. Жалпы WhatsApp әлеуметтік желісі арқылы сауал қойылған екен. Мемлекеттік қызмет академиясының облыстық филиалында магистралдық курстар оқып жүріп жұмыс жасауға бола ма дейді. Болады ма? Иә, жоқ. Не, жұмысқа кіруге ма бізге? Жоқ. Магистралдық оқып жүріп мемлекеттік қызметті атқаруға болады ма дейді. Облыстық филиалда магистратура жоқ. Бізде жоқ ондай. Магистратура бар. Мүмкін жа мемлекеттік қызметкер магистратурада оқып жүріп ары қарай қызметті атқара ала ма дейді. Егер мемлекеттік қызметші болса, ол біздерден келіп жаңа қайта дайындалу және деген біліктілігін арттыруға мүмкіншілігі бар. Ал енді магистратура дипломы болатын болса және деген біздерге сай саладан болатын болса, онда мұғалім ретінде біздерден алуға мүмкіншілігіміз ондан да бар. Түсінікті. Әдеп жөнінде кеңес отырыстарында мектеп директорларының мәселесі қарала ма дейді? Жоқ, олар мемлекеттік қызметші болып табылмайды. Түсінікті. Бізде жалпы облыс бойынша қанша мемлекеттік қызметкер бар бүгінгі таңда? 4100-ден астам. А қанша бізге мемлекеттік қызметкер қажет бүгінгі таңда? Қай салаларда конкурстар бар мысалы? Қазіргі таңда, мысалы, өткізілген конкурстарға жалпы қатысу деңгейі 1.3 адам қатысып жатыр деп. Жалпы мемлекеттік қызмет саласына қажетті мамандықтарға келетін болса, ол негізінен экономика,
заңгерлік мамандықтарын иелер көбінесе қажеттілік болады. Аудандық деңгейге жалпы қаншалықты жастар барып жатыр? Аудандық деңгейге жастардың бару ауылдық деңгейге әсіресе өте төмен деп айтуымыз қажет. Қазіргі таңда оны көтеру үшін дипломмен ауылға бағдарламасына ауылдық деңгейге сол дипломмен ауылға бағдарламасына. Біздің хабарымызға берілген уақыт аяқталған екен. Жалпы мемлекеттік қызметтің сапасын арттыруда қандай жұмыстар атқарылу керек? Бір-бір сөзбен. Қарым-қатынас болу керек. Тығыз қарым-қатынас мемлекет пен қоғамның арасында. Адал қызмет ету керек. Қайта даярлау курстары күшейту керек. Мемлекеттік қызметшілердің мемлекеттік қызметке деген ынтасы болу керек ең бірінші. Адал еңбек етем деген. Жалпы мемлекеттік қызметшілердің мотивациясын көтеру керек. Рахмет, істеріңізге сәттілік тілеймін. Әрқашанда еліміз аман, жұртымыз тынышта, осында жақсы күндерде кездесейік. Қымбатты телекөрермендер, біздің хабарымызға берілген уақыт осымен аяқтала келді. Мемлекеттік қызметші тек қана еліміздің экономикасын дамытуға атсалсын.